бетанов пен мені ақша ұрлады деп кінәламай отыр немесе қызметтерін аса пайдаланды деп кінәламай отыр немесе біреудің мысалға ақшасын ұрлап қой деп кінәламай отыр именно мемлекеттік жұмысын беделін көтерді деп кінәлап отыр ол деген маразм ғой ондай сәйкесіздіктер көп сияқты сіздердің істеріңізде ондай сәйкестіктің көбісі осы істе толығымен сәйкестіктен құралған бірақ сот үкім шығарып отыр иә yeah. бетанов мырзаға жыл мені төрт жылға